Ресейдің рубльмен бірге күйреп, кешеден бері арзандап жатқан теңгенің тағдырына қатысты ұлттық банктың төрағасы тек бүгін түсінік берді. Бірақ берген түсінігін өзінен басқа өзгесі түсіне қоймаған сияқты. Әйтпесе доллардың шарықтауы да, шарықтамауы да мүмкін деген жауап бола ма? Одан қалса парламентке көтеріп алып келген заң жобасын түсіндіре алмай тағы да әлекке түсті. Бір тілде сөйлесуді бір-бірдің тілін түсіне алмаған мәжілістің отырысына қатысып айтқан мүмкін әріптесім Гүлбану Әниятқызы түсіндіріп берер. Тыңдап көрейік. Кешеден бері төл теңгеміз тағы да әлсіреп, доллар күн санап шарықтап жатқанымен сәйкес болды ма, ұлттық банк төрағасы бүгін мәжіліске валюта нарығын реттеу туралы заң жобасын әкелді. Алайда депутаттар ұлттық валютаның тағдырына алаңдамайтын сынды. Бұл туралы жақ ашқан жоқ. Бірақ қаралған заң жобасына қатысты бас банкердің берген жауаптарын мәжілістің төрағасына дейін ұнатпай отырды. Нұрлан Нығматулин тіпті Ақышев мырза ұзақ сөйлейсіз, лекция оқымаңыз деп тыйып тастады. Ал депутат Геннадий Шиповских сөз алғанда мәжілісте нағыз тартыс басталды. Құрметті Дания Талғатұлы, сұмаған осы сұрақтың жауабын өткендегідей жазып жатыр дейміз. Қазір жауап беріңізді өтінемін. Себебі алдында жауап берген маған жазбаша жауабыңыз бұл әшейін формальды сырғытпа жауап болды. Сұрағыңызға рахмет. Менің түсінгенім бойынша сіздің сұрағыңыз бұл заңның мәні болып табылмайды. Кім, Дания Талғатұлы. Осы мәжілістің отырысын төрағасы бар. Біздің регламент бойынша осы мәжілістің отырысын төрағасы бақылау қалып отыр. Ол сұраққа жата ма, жатпай ма? Сіз оған баға бермей қойыңыз. Тікелей сұраққа тікелей жауап беріңіз. Могу перевести вам. Төрағаның өзі Шиповскихтің қазақша сауалын аударып бергеннен кейін Ақышевке амалсыз жауап беруге тура келді. Алайда спикер сөзін тағы да бөліп тастап, дайын емессіз сізге бүгін не болған деп сөкті. Ал бас банкердің қиналып кеткенін көрген депутат жазбаша жауап беруге рұқсат берді. Жазбаша жауап берсін, бірақ енді жауап нақты болсын. Өткендегідей жай ғана емес. Дания Талғатұлы, түсіндің бе? Жазбаша жауап береміз. Жоқ, нақты деген сөз түсінесіз бе? Жақсы, түсінбесең сонда Геннадий Геннадьевичке барыңыз, сауалдап береді. Ақышев бұған да мандатып жауап бере алмады. Қыруар қаржыны қайтармай отырғандарға ұлттық банктің шара қолдануға қауқарсыз екенін ашық мойындады. Алайда Ақышевтің теңгенің тағдырына қатысты болжамы да нақты емес. Төл теңгеміз Ресейдің рубліне байланып қалған жоқ деген бас банкер валютаның құбылуына қатысты асығыс шешім қабылдамауға кеңес берді. Айтуынша алдағы уақытта теңге күшеюі де әлсіреуі де мүмкін. Бірақ қаншаға деген сауалға төрағаның нақты жауабы болған жоқ. Гүлбану Әниятқызы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.